Шетелден ақпарат. Францияда президенттік сайлау қарсаңындағы ең маңызды саяси оқиға үміткерлердің теледебаттары өтті. Қазіргі басшы Николя Саркози өзінің экономикалық саясатын жақтап, билікке келген 2009 жылдан бастап елде рецессия болмағанын айтты. Ал социалистік партия өкілі Франсуа Олландтың пікірінше, қазір Франция үлкен дағдарысты бастан кешіріп отыр, және ол экономика дамуының баяу қарқынында атап өтті. Жүргізілген сауалнама қорытындысына сәйкес Олланд Саркозиден бірнеше пайыз алда тұр. Сондықтан қазіргі президент үшін бұл пікір таластар жексенбі күнгі тартыс алдында бастаманы өз қолына алудың соңғы мүмкіндігі десе де болады.